Королев, ол былай жазды. Ол осы гептилге қарсы болды. Ол былай жазды. Мы испортим нашу землю, если будем применять гептиль. Сондықтан Ресейде қазір гептил пайдаланмайды. Америкада пайдаланмайды. Тек қазақ жеріне пайдаланады. Осы жеті полигондар үшін Ресей бізге 27 миллион доллар төліп отырады. Ол былай қарасақ, бір гектарға 200 теңге. Заңсыз митинг ұйымдастырды деп сотқа тартылған Мұхтар Тайжан өз сөзін осындай кішігірім баяндамамен бастады. Сот Тайжан сөзін бөлмей мұқият тыңдады. Арасында әкімшілік құқықтық кодексті де қарап қоюды ұмытқан жоқ. Төрге де озбай хат жорына жайғасы салған сот сөйлеймін дегендерді де сөзден қаққан жоқ. Бұл деген бүгінгі болып жатқан іс Мұхтар Тайжанға бұл масқара. Тәуелсіз сот болсаңдар, мен ойлаймын мақтау соттамау керек. Егер соттайтын болсаңдар, онда естеріңде болсын. Бәрін уақыт келеді, сіздер сұрай аласыңдар. Прокурор бар, сіздер бәрін сұрай алады. Сондай-ақ Мұхтар Тайжан әлеуметтік желіде Біріккен ұлттар ұйымына хат апаратынымды жазғаным үшін жазаға тартылу әділетсіз екендігін жеткізді. Іс қозғалуына мұрындық болған куәгер болғандарды шақырып, нақты митинг ұйымдастырып жатқанымды дәлелдейтін таспаларды көрсетуді талап етті. Алайда сот тек айыпталушы жақтың ғана куәгерлерін тыңдады. Барып хатты ресми орынға барып тапсыру. Ода тұрған мен қандай да бір қылмысты көріп отырғаным жоқ. Шын мәнісінде ешбір қисынға кірмейтін жағдай. Хат берді екендер, меніңше олай болатын болса, поштальондардың барлығын шақыра берейік. Егер Қазақстан соты, Қазақстанның құқық қорғау органдары дәл осыны халықаралық сотқа жүгінген азаматты соттап, айыппұл салып, не жаңағы абақтыға қамап, осындай әрекеттермен айналысатын болса, одан Қазақстан мемлекетінің сот жүйесі абыройлы атақта қалады деп ойламаймын. Сот үкімін шығару үшін 10 минут үзіліс жариялады. Процесс басында Қазақстан аумағындағы Ресей полигондары мен гептилдің зияны туралы Тайжан сөзінің әсері ме, сот халықтық альянс төрағасын қамауға үкім шығармады. Сот сізге сіздің нақты халыққа жанашырыңызды білдіре отырып, сізге 50 айлық көрсеткіш беріледі. Сот осымен жабық деп жариялай. Сау болыңыз. Жақсы. Сау болыңыздар, рахмет. Осындай сот пенен біз. Сіз тарихта қалдыңыз. Ел боламыз біз. Намай прокурор мандай сөйлейді. Сот шешіміне апелляциялық шағым бересіз бе деген сұраққа әзірге Тайжан Мырзаның жауабы жоқ. Осы айдың 11-інде Қазақстанға Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысының орынбасары келеді. Мәртебелі мейман Ресей полигондарына қарсы құрылған альянс басшысымен кездеспек.